деген құжаттарды бір заңгермен сөйлестім. Ол құжаттардың заңды екенін айтты. Иә, мен де қорғаушыдан шет жағын естігенім бар. Сіз ол құжаттарға қол қойғаныңыз есіңізде жоқ қой? Иә, енді бірақ алдымнан қаншама құжат өтеді. Енді ұмытып қалуым мүмкін ғой. Осы жобаға байланысты басқа келісім шарт жасамады бедіңіз? Жоқ. Тоқта, анау сенің құжаттарыңда ақша аудару мерзімі ай деп көрсетілген. Наурыз. Наурыз? Иә. Сенімсің бе? Иә. Мен жобаны мәліктермен талқыламас бұрын ақша аудару мерзімін қазан айы деп көрсеткен болады. Сонан соң қазан айына үлгермейтін болған соң қараша деп өзгертілді. Нақты осы жоба ғой, шатастырып тұрған жоқсың ба? Жоқ, осы жоба. Себебі өзгертуден кейін мәлікпен талқылағанбыз. Демек, құжатта түп нұсқасында дедлайн басқаша деп көрсетілген. Егер де тапсақ, онда қасендегі құжатты қолдан жасаған дәлелдей аламыз.